Сәлем, әлем! Қош келдіңіздер Реал Шымкент парақшасына. Төле би ауданынан, Бүргіліктен, Ақмешіт шатқалынан осындай дайын демалыс орнын сатылымға шығарып тұрмыз. Таңсұлу зона отдыха. 1 гектар жер телімі, толық қоршалған, мінекей, 16 бірдей тапчаны бар, 9 шақты дайын коттедждері бар, толық жиһаздармен жабдықталған, газон егілген, автополив жасалынған, осындай тамаша ухоженный ауласыменен осындай керемет дайын бизнес аласыз да, жемісін жей бересіз, дайын табыс көре беретін бизнес сатылымға шығып тұр. Тоғыз бірдей бейне бақылау жүргізілген территорияда орналасқан. Жеріне келетін болсақ, прям таудың баурайында, өзеннің бойында осындай жабық, тамаша, дайын жұмыс жасап тұрған бизнесіміз. Және де жазғы летняя кухнямыз бар, 120 адамға арналған посудасы да бар, орындықтары да бар. Жұмыс жасап тұрған осындай керемет бизнесіміз келісімді бағада сатылымға шығып тұр. Варианттар қарастырылған. Алматы, Астана недвижимость болса, оны да көре береміз. Территориямызда, мінекей, тамаша балдарға арналған ойын сауық алаңы, мінекей, детская игровая площадка. Ар жағында жүретін болсақ, керемет екі бірдей бассейніміз бар, мозаикамен әрленген және де фильтрация жүргізілген, суы прям бұлақтан құйылатын осындай тамаша көкпеңбек мөп мөлдір суымен. Бұл территорияда және де өзінің жеке бұлағы бар. Осындай тамаша бизнес шұғыл түрде сатылымға шығып тұр. Ұнап жатқан жандарға астындағы номерлермен хабарласып, толық мәліметті ала аласыздар. Дайын бизнес сізге бұйырсын.